Мейманымыз Алматы студиясына келіп жайғасты. Алматы, қайырлы таң. Маржан, қайырлы таң. Эфир тізгіні өзіңде. Маржан. Рахмет, әріптестер, атқан таң жақсылығына келсін. Таңшолпанның бүгінгі қонағы әнші Шаба Денқолғызы. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Біреу білсе, біреу білмес. Шаба тек әнші ғана емес, ісмер, нағыз қолөнер шебері. Әңгімен те осыдан бастасақ. Кестешілік өнерді кімнен үйрендіңіз? Несімен қызықтырды? Кестешілік өнерді мен өзімнің әпкелерімнен, сосын анамнан үйрендім. Ол тігіп отқан кесте сондай әдемі. Ол тігіп болған кезде сол тіккен затыңа қарап адамға үлкен бір қуаныш, сосын жаныңа рахат сыйлайды. Енді қазақ қыздарын ісмер қылып, шебер қылып тәрбиелеген ғой. Менің анам да барын салды, маған бәрін үйретті. Кестені қай уақытта тігесіз? Бұл уақыт өлтірме әлде сүйікті іс пе? Бұл менің сүйікті ісім. Қолым бос болған кездерде осы кесте тіккен ұнайды өзіме. Біткен кестеге қарау баған айтқанымдай, сондай жаныма рахат сыйлайды. Сондықтан кесте тіккенді мен жақсы көрем. Мына бір кестеңіздің тарихына тоқтала кетсеңіз. Ана жақта тұрған кестемде мен екі торғай кестеленген. Қазақ халқы, мысалы, жұп болсын деп айтады. Енді барлық нәрсе қазақ халқында егіз ғой. Сондықтан мен осы екі торғайды тіккім келді. Тіктім, әдемі болды, өзіме ұнады. Иә, шынында да өте әдемі. Мен жалпы жан-жануарларды өте жақсы көремін. Сондықтан жануарлар бейнеленген суретті тіккен өзіме ұнайды. Үйімде кішкентай мысығым бар. Сол мысық тектес жануарлар бейнеленген осы сурет қатты ұнады. Мұнда 6 түрлі жануардың бейнесі бар. Арыстан, қабылан, теңге қабылан, қара қабылан, яғни өзімнің ең сүйікті жануарым қара қабыланның да бейнесі бар мұнда. Өзіме ұнады осы сурет, сондықтан тіктім. Жалпы мен гүл немесе андай басқа жазу деген өрнектерді көп тікпеймін, тігем. Жануарлардың бейнесін тіккен ұнайды, себебі өзімнің жаным осындай жан-жануарға жақын. Шаба, шеберлік дәріс болсын, кесте тігудің бір-екі тәсілін көрсетіңізші. Мынау қолымда тігіп отырған кестем бұл жылқының басы бейнеленген көрініс, бітуге жақын қалды. Азғантай мына жағындағы бір азғантай жерлерін тіксем, негізінен бітеді бұл кестем. Негізі кесте тігу өте үлкен табандылықты, сосын шөгерлікті, жаңағы асықпай отыруды, сосын бар зейініңді осыған салуды талап етеді. Кесте тіккенде көбінде сен басқа енді өмірде неше түрлі қиындықтарың болады. Солардың барлығын ұмытасың, бар зейініңмен осыған берілесің. Сол миыңды демалдырасың бірден, өз ойыңды демалдырасың, солын айт. Менің тігетін кестелерімнің барлығы шақпақ кесте. Мұнда бәрінде осы тәсілді қолданасың? Бәрінде осы тәсілді қолданам. Сонда қалай? Алдымен жіпті шақпақтап тігеміз, бірақ оны тігу бастау үшін бізде қай жіпті қай жерге тігу керек. Немесе мына жерге қанша тал тігу керек. Әрбір кестенің мынандай өзінің карталары болады. Сол картасына қарап тігем. Енді бұл қай деңгей? Бұл енді ең жоғарғысынан сәл төмендеу деңгей деп ойлаймын. Жақсы. Шақпақ деп отырғаным кәдімгі жіпті алдымен оң жақ бағытқа бір рет өткізіп аламыз. Сонан кейін кері қарай. Мына қарасаңыз, мынандай қисықсыздықтар пайда болды. Енді соның үстіне кері қарай бағытта солға қарай тағы өткізіп шығамыз. Сол тура сол өткізген бағанағы өткізген жерлерімізден. Сонда осындай шақпақтар шығады. Бұлар алыстан қарағанда түс береді. Осы өнер адам бойында табандықтан бөлек тағы қандай қасиеттерді шыңдайды? Сұлулыққа деген адамның жан дүниесінің талпынысы оянады кесте тіккенде. Оның үшіне енді өзіңнің үйіңде, өзіңнің қолыңмен жасаған бір затың тұрса, ол адамға қуаныш сыйлайды. Оның үшіне достарың, немесе туыстарың келгенде мақтануға да жақсы. Шаба,
өнер деп жүріп, отбасын құру екінші орынға қалып қойған жоқ па? Тұрмыс құру ойымда бар әрине, ол әрбір әйел затының өмірдегі өзінің бағанағы. Өмірге не үшін келді? Сол ана болу үшін, ұрпақ тәрбиелеу үшін келеді әрбір әйел зат. Енді бұл бақытта біреуге ерте, біреуге кеш келетін шығар. Маған да күндердің бірінде келеді деген ойдамын. Сізді жағдайы жақсы әншілердің қатарына жатқызуға бола ма? Енді кереметтей байлығым бар деп айта алмаймын, бірақ машинем бар, қаншама әндерім бар, қаншама мен сүйіп тыңдайтын тыңдармандарым бар. Соның өзі мен үшін үлкен байлық деп есептеймін. Ал шығармашылықта не өзгеріс? Жақында ғана бірінші рет бейнебаян түсірдім, бірақ жалғыз емес, қасымда Нұрсұлтан Біләл деген тележүргізуші жігітпен бірге түсірдім «Жұлдызым» деген әнге. Халыққа белгілі, керемет ол әннің дүниеге келгеніне де 30 жыл шамасында болған Исраил Сапарбаевтың сөзіне жазылған Сүгірәлі Сапаралиевтің әні. Уақытыңызды бөліп, Таңшолпанға келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Қадірлі көрермендер, бүгін студиямызда қонақта болған әнші, нағыз қолөнер шебері Шаба Әденқұлқызы. Сөз кезегін әріптестеріме беремін. Көңіл күйіміз көтеріңкі болсын. Рахмет, Маржан, айтқаның келесін. Ерге жеткізер жағымды жаңалықтарыңа таусылмасын.